қолданушылар. Мен бастауыш сынып әдіскері Райханова Серік Нүкерқызы сіздерменен бүгінгі Жетісай ауданы адами әлеуетті дамыту бөлімінің әдістемелік кабинеттің 2023 жылға арналған жылдық жоспарына сәйкес 45 минут оқу-ағарту бағдарламасының қонағы Шоқан Уәлиханов атындағы номер 2 жалпы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Дүйсенбиева Күлсін Асылқызының іс тәжірибесімен бөлісу. Дүйсенбиева Күлсін Асылқызы аудандық үздік педагог байқауының жеңімпазы. Және де осы сұхбатты жүргізуге номер 7 Тұран мектеп гимназиясының бастауыш сынып мұғалімі Махмұтқожаева Гүлзира Номанқызы, қош келіпсіздер. Армысыздар, әлеуметтік желі қолданушылары. Бүгінгі сұхбатымыз Жетісай ауданы адами әлеуетті дамыту бөліміне қарасты Шоқан Уәлиханов атындағы номер 2 жалпы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Дүйсенбиева Күлсін Асылқызы. Қош келіпсіз эфирімізге. Біз сізді табысты 2022 жыл байқауының жеңімпазы ретінде танимыз. Жалпы өзіңіз жайлы мәлімет беріп өтсеңіз, білім берген ұстаздарыңыз жайлы не айтар едіңіз? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, әріптестер. Бүгін тікелей эфирде сіздермен қауышқаныма өте қуаныштымын. Сіздерге де көп рахмет. Яғни мен өзім туралы айтатын болсам, менің балалық шағым Қазығұрт ауданы, осы Түркістан облысы Қазығұрт ауданы Жаңақазақ елді мекенінде дүниеге келгенмін. Менің балалық шағым сол жақта өткен. Сол Жаңақазақ елді мекеніндегі Максим Горький атындағы жалпы орта мектебінде 11 сыныптық оқу орнын бітіргенмін. Яғни сол жерде мен алғашқы ұстаздарым болды, өзім үлгі тұтатын көптеген ұстаздарым болды. Мысалы, мен айтар едім, өзімнің алғаш сауатымды ашып, әріп танытқан Шыңғысбекова Баян деген ұстазымды мақтан сөз айтар едім. Ол кісімен әлі де мен байланыстан, себебі ол менің әрбір жетістігіне әрқашан өзінің пікірін білдіріп, қуанып отыратынын әлі де айтып отырады. Мен сол кісіге бір әріп үйретсем 40 жыл тазым деген әрқашан осы өмір бойы оған қарыздар екенімді айтқым келеді. Және көптеген сол мектептерде маған білім берген ұстаздарыма алғыс айтамын. Жақсы. Осы 27 жылдық тәжірибеңізде бастауыш сыныптарды оқытуда көптеген және инновациялық тәжірибелерді бастан өткіздіңіз. Енді соның ішінде қазіргі таңдағы ұстанымыңыз бен миссияңыз қалай? Мен осы бастауыш сынып саласында, яғни ұстаз еткеніне 27 жылдай уақыт өтті. Осы жылдар аралығында мен көптеген жетістіктерге жеттім. Өзіндік ұстанымым бар. Яғни ұстаз деген әрқашан оның бойында көшбасшылық қасиет болу керек, жаңашыл және шығармашыл болу керек. Енді бұл жерде айтатыным ұстаздық еткен жалықпас, үйретудан балаға дегенде менің ұстанымым ешқашан еріндеуге, баланың бойына барлық өзінің бойындағы білімді білім нәрімен сусындауға бар күшімді салып келемін. Сонымен қатар білім негізі біз бастауышта қаламады. Сол білім осы бастауышқа оқушылар келгеннен кейін ата-ана сеніммен баласын маған тапсырғаннан кейін солардың сенімін ақтауға әрқашан сол сеніммен шығуға тырысамын. Және осы бастауыш сыныптар бала енді дүниетанымын кеңейіп, енді ой-солын танып келе жатқан балаға осы бастауыш сыныпта білім негізі қалауы қажет. Ол үшін ұстаздың бойында дарындылық қасиеті болу керек, сыни ойлай алатын қабілеті болу керек және жаңашыл болу керек. Бізде жылдар реформалар өзгеріп жатады, жаңа технологиялар келіп жатыр. Соның барлығын ұстаз біле білу керек. Біз өзіміздің білімімізді үнемі жетілдіріп отыруымыз қажет. Сондықтан да менің ұстанымым шәкірттерге сапалы білім, саналы тәрбие беру. Мұғалім жетістігі оқушымен бағаланады. Мұғалім ісі сырттай қарапайым болғанмен, тарихтағы ең ұлы істерінің бірі деп Ушинский айтқандай, қиындығы мен қызығы көп жұмысыңызға жеткен жетістіктеріңіз қандай болды? Осы ұстаздық салада мен көптеген жетістіктерге жеттім. Және
уақыт өтті. Сол кезде алдыңғы қатарлы ұстаздардан барынша солардың жақсы қасиеттерін алуға тырыстым. Солардан үлгі алуға тырыстым. Енді мен көптеген жетістікке жеттім. Мысалға, осы соңғы жылдары, осы 22-23 жылдары мен 3 рет облысқа оқушы шығардым, 1 рет республика шығардым, және өзім де облыстан, республикадан алтын тұғыр деген олимпиадаға қатысып жетістікке жеттім. Мысалы, бізде бастауыш сыныптарда олимпиадалар өте аз ұйымдастырылған, соны келешекте назарға алып, әлі де көптеген олимпиадалардың көп болғанын қалар едім. Мысалы, мен Ильясхан Арапат, Ержан Ерасыл деген шәкірттерім бар, мақтанып айта алатынмын. Себебі бізде жақын арада зердель деп аталатын жоба болды, зерттеу жобасы. Осы жобада ауданнан Ержан Ерасыл, Ильясхан Арапат деген шәкірттерім бірінші орын алып, Ильясхан Арапат облысқа өтіп, сол жерден ол 3-ші орын алды. Енді осы сонымен қатар математикалық бастау турнирі болды. Осы турнирда да менің оқушым Ильясхан Арапат былтыр 2-ші орын алды облыстан. Одан кейін бізде биыл бірінші рет балалар жылына 2022 жыл балалар жылы болды ғой. Сол балалар жылына орай бірінші рет бізде балалар оқуы деген жоба болды. Сол жобада ол жерде бізде кітап оқу бағытында болды. Сол жоба бойынша менің оқушым ауданнан облыстан 1-ші орын алып, республикаға барып қайтты. Республикада үлкен жетістікке жетіп, 200 сөзден тұратын эссе жазды, Алпамыс Батыр туралы, және Алпамыс Батыр мен 20 шақты ертегілерді оқып, барлығын сол ертегілерге қатысты тест тапсырмасымен эссе жазып, сол республика көлемінде алғыс хатпен марапатталды. Бұл біз үшін өте үлкен жетістік болды. Одан басқа да мен шәкірттерім бар, бұл сыныптан бері Сапар Замбар, Аманғұл Даниял, Жұмахан Мырзахан деген оқушыларым, олар да алдыңғы қатарда облыстан, республикадан көрінген үздік шәкірттерімнің бірі. Сіз ауданның үздік педагогі атағын алдыңыз. Педагогикалық еңбек өтіліңізде шығармашылықты да бірге алып жүру керектігі ол заман талабы. Үздік педагог сіздің ойыңызша қандай болу керек? Үздік педагогқа деп аталу үшін де көптеген тертілуі. Мысалы, біздің алып жатқан мамандығымыз қуанышымен жаңағы қиындығы қатар жүретін мамандық. Мысалы, бастауыш сынып мұғалімі әсіресе алдында оң солын танылатын бала келгеннен кейін оның жүрегіне жол таба білу нағыз үздік педагогтың несі деп ойлаймын. Үздік педагог қана солардың жүрегіне жол таба алады деп ойлаймын. Өзі мынандай қазақта дана сөз бар: адамның жүрегінде, адамның бойында 1 жыл ғана қалсаң, ас бер дейді. Ал 10 жыл қалсаң, ағаш ек дейді. Ал адамның бойында, жүрегінде өмір бойы қалғың келсе, олай болса сен бала тәрбиеле дейді. Міне мен осы бастауыш сынып оқушыларын осы 3-ші өмір бойы баланың жүрегінде қалу үшін бала тәрбиелеуді, яғни ұстаздық жолды өзім таңдадым. Сондықтан да адамның, ананың мейірімінен жаңа ұстаздың мейірімі егіз деген де сөз бар. Сол үшін мен өзімнің шәкірттерімнің бойына аналық мейірімімен қарап, солардың бойындағы, яғни бұлақ құрсын көзін аш дегендей, олардың бойындағы қабілетті барынша ашуға тырысамын. Енді сол үздік педагог деген жаңа алдына қойған мақсатына жетпей қоймайтын, тапсырма берген кезде елеусіз қалдырмай, соны үнемі сұрап отыратын, яғни бір жетістікке жететін, ол әріптестерінің арасында да көшбасшы бола білетін, идеясы мықты адам үздік педагог бола алады деп ойлаймын. Жақсы, Русмапай, мына жаңағы елімізде халықаралық COVID-19 пандемиясы білім беру жүйесіне үлкен әсер тигізді. Енді осы төтенше жағдай кезінде қалай білім бердіңіз? Онлайн сабақ беру сізге қиындық әкелді ме? Одан кейін пандемия кезінде білім беруде өзіңіз ұттыңыз ба, жоқ әлде ұтылдыңыз ба деген сұраққа қалай жауап берер едіңіз? Яғни COVID-19 пандемия, яғни біздің барлық еліміз бойынша, біздің Қазақстан елінде, дүние жүзінде үлкен әсерін алып келді. Яғни білім саласына да көптеген кері әсерін алып
көптеген платформаларды игеріп кеттік. Яғни бізге ұтқан жеріміз сол болды. Ұстаздар өздерінің компьютерлік сауаттылығын жақсы арттыра білді. Біздің ұтқан жеріміз сол болды. Ал ұтылған жеріміз, мысалы біз шәкірттермен бет-бет кездескенде олар телефонның ар жағында